балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Болтусың сен. Қандай керемет. Мен саған әрдайым осындай керемет тосын сыйлар жасаймын. Шын ба? Уәде беремін. Артур келді. А? Келді ме? Келген жақсы болған екен. Өзі ақылды бала, а? Бізде бәрі ақылды. Шетінен жұмысқа беріліп кеткен. Келе салысымен үйге кірмей жатып жұмыс жайында сөз қылды. Сенімен сөйлескісі келеді. Немене? Сөйлескісі келсе сөйлесеміз. Оған несін күрсінесім? Жұмыстың аты жұмыс. Жұмыс, жұмыс деп уақыттың қалай өтіп кеткенін байқамай да қалдық. Сен мені кешір, қымбаттым. Мен саған аз уақыт бөлдім. Қыздарыма да дұрыстап қарай алмадым. Ендігі түрім мынау. Өткенді қайта түзей алмайсың. Әр нәрсе адамның ойындағыдай бола бермейді екен. Сен жаңа қызметке барғалы өзгеріп кетсің. Іскер болып, жауапкершілігің көбейді. Жұмыс деген бастан азат, жұмыс істеу керек. Дастан саған көмектесіп жүр ме? Екеуіңнің араларың қалай? Болады, ақырындап үйреніп кетеміз. Сен өзіңнің жобаңды ұмытпа. Сені инвестиция бөліміне Құдайдың өзі инвестиция тапсын деп жіберді. Иә? Иә. Ол ешқашан ойдан шықпайды. Тек бір қиындығы бар. Ақша болады, маған сеніңіз. Бұл тек уақыттың мәселесі. Иә. Жақында бәрімен есептесем. Барлық қарызды қайтарам. Кейінірек сөйлесейік, жарай ма? Жақсы. Жаным, не болып қалды? Кімге қарызың бар? Әдеттегі мәселе ғой. Жұмысшыларға ақша төлеу керек. Ал Лондоннан жіберілетін ақша кешігіп жатыр. Мына жаққа ақша аударудың қажеті қанша? Сенің ана жақтан келгенің жаңа ғана емес пе? Неге сол жақтан бәрімен есептесіп бірақ қайтпадың? Шынымен де? Оны ойламаппын. Қандай ақылдысың өзің? Жаным, айтшы, қандай қиындықтарың бар? Дастан қазір ұсақ банктермен айналысып жатыр. Қысқасын айтқанда, нарық монополизациясымен. Ол деген сөз банктерді жұту. Ол банктер тіпті біздің атамыздың адуынды банктеріне қарсы шығып жатқан көріп жатырмын. Ең дұрыс қой. Әрдайым мықтылар жеңеді. Жоқ, сен түсінші. Бұл Лас-Вегас. Мына жергілікті казино патшаларына үлкен кедергі болады. Ешкім нарықтағы үлесін біреуге бере салғысы келмейді ғой. Мен ол туралы ойламаппын. Мен не істеу керек?
идеяңнан бас тартуға жетпе? Бас тартқан ес, ешқашан бас тартпаймын. Тек біраз уақыт керек. Ойлану керек. Жан, бұл казино ғой. Ол жақта ақша айналымы өте үлкен. Олар бәсекелесін жолдан алып тастау үшін бәріне дайын. Әне, саған айттым да енді өкініп отырмын. Ертеден ерте сары ойымға салынба жарай ма? Уақыт көрсетеді. Кеттім. Жаным, сен бірдеңе жасырып отырсың. Мен сезіп тұрмын ғой. Егер көмек керек болса, әкеме айтайық. Ол саған көмектесетінін білесің ғой. Шын айтам, бәрі дұрыс. Ал қазір сенің әкеңе менің көмегім қажет. Жұмысқа бармай тұрып ол кісіге жолықсам деп. Тағы да кетіп барамысың? Артур, бір күн болса да бірге өткіземіз бе десем ал сен? Бүгін реті болмай тұр. Кешір. Үйде тағы да жалғыз қаламын. Мен зергіп кеттім, түсінесің бе? Жан, шыдай тұр. Әкеме көмектескенімді өзің қаладың ғой. Ал қазір оған қалай көмектесетінімді нақты білемін. Маған бар болғаны бір ай керек. Бір ай? Артур, мен шыдай алмаймын бір ай. Жан, қойшы енді. Жағдай солай болып тұр. Бұл уақытты сен де пайдалы өткізе аласың. Отбасыңмен аралас. Әпкелеріңмен қарым-қатынасың ретте. Мүмкін Мариямның галереясына барып, біраз серігіп қайтарсың. Қалай ойлайсың? Жарайды. Енді дұрыс болды. Қайырлы таң, ата. Оо, сәлемет пе, балам. Қалайсың? Келі отыр. Иә, қалай барып келдің? Сапарың сәтті болды ма? Өте сәтті. Бірнеше келісім шартқа қол қойдық. Керемет. Құттықтаймын. Рахмет. Енді бастысы барлығына үлгеру. Байқаймын, балам. Сенің қолыңнан көп нәрсе келетін сияқты. Мен оған сенімдімін. Рахмет. Тамақ ішеміз бе? Анаң? Осында 100 адамға арнап тамақ дайындаған. Жоқ, рахмет. Ұшақта ішіп алдым. Шай ішсек болғаны. Шай бар. Ата, мен сапар кезінде біздің ісіміз жайлы көп ойландым. Иә. Сосын бір ғана мобильді қосымша мен интернет сайт банкті жаңа деңгейге көтеруге көмектесе алмайды деген шешімге келдім. Түбегейлі өзгерістер қажет. Иә, қызық екен, айта бер. Менің ойымша, банктегі барлық істерді автоматты жүйеге өткізіп, орталықтандыру қажет. Қазір банк адами факторға қатты тәуелді. Мысалы, несие беру-бермеу мәселесін санаулы адамдар ғана шешеді. Қаншалықты тәуекелге барып жатқанымыз белгісіз. Оған кететін уақыт тағы бар. Иә, Дастан мен оның қызметкерлерінің жұмысы өте көп. Міне, мен несие алушылардың несие тарихы жайлы электронды база құруды ұсынам. Сол арқылы біз оларға несие беру-бермеу керектігін анықтайтын боламыз. Яғни біз емес, компьютер шешеді. О, мынау керемет идея ғой, балам. Бірақ бұл шынымен мүмкін болса? Әрине мүмкін. Еуропалық банктер үшін бұл жаңалық емес. Олармен біз бірдей жұмыс істеуіміз керек. Иық түйістіре жұмыс істеуге тиіспіз. Мен Лондондағы адамдармен сөйлестім. Олар бізге көмектесе алады. Маған сенің жұмысқа деген құлшынысың ұнайды. Енді осы іске шындап кірсең қайтеді? Әрине, егер сіз рұқсат берсеңіз. Әрине, балам. Рұқсат? Рахмет. Ажар. Ажар. Не болды? Артур екеуің ренжісіп қалдыңдар ма? Қызым, кішкене сабырлы бол. Оның тағы кетіп қалғанына ренжіп тұрсың ғой. Сен әкең сияқты іскер адамға тұрмысқа шықтың. Олар бір-біріне қатты ұқсайды. Әкең үшін де әрқашанда жұмыс бірінші орында. Жоқ апа, Артур ондай емес.
бұрын ондай болмаған. Уақытымызды бірге өткізетінбіз. Ал бизнеске қатысты сұрақтардың барлығын компьютердің алдында отырып шешетін. Ал қазір менен бірдеңе жасыратын сияқты. Қой, қай-қайдағын ойламай. Артур өз бизнесімен әкеңнің банктің ортасында екі жаққа жарылып жүр. Оның шынымен де уақыты жоқ. Жоқ, апа, мәселе уақытта ғана емес. Мысалы, бүгін ол бірімен телефонмен сөйлесті. Қарызын қайтарамын деді. Ол мүлдем бизнеске қатысты емес, түсінесіз бе? Ол казинода құмар ойын ойнамайды ғой. Жоқ, әрине. Бірақ кімге қарыз болуы мүмкін? Сен оны өзінен сұрадың ба? Сұрадым. Айлыққа қатысты деп өтірік айта бастады. Түсінесіз бе, ол маған өтірік айтып жүр. Иә, сізді тыңдап тұрмын. Дастан, мен саған бір шаруамен хабарласып отырмын. Біз мұнда Артур екеуміз сөйлесіп отырмыз. Қалай? Артур Лондоннан келіп қойды ма? Иә, келді. Біз банкке жаңа технологиялық жүйе орнатамыз деп шештік. Бұдан былай Артур IT бөлімін басқарады. Қуаныштымын. Демек, біздің банк жақында жаңа деңгейге көтеріледі екен ғой. Солай болар деп үміттенемін. Сен оған барлық жағынан көмектес. Жеке кабинеттер, адамдарды жібер. Сосын барлық қаржылық операцияларға кіруге мүмкіндік бер, жарай ма? Әрине. Уайымдамаңыз. Айтқаныңыз орындалады. Өте жақсы. Міне балам, сәттілік саған. Рахмет. Кел, шай ішейік. Қызым, сен тым әсерелеп жердің. Лондоннан да тез келді. Тіпті ескертпеді де. Мүмкін ол Лондонға бармаған да шығар. Ой, сен қай-қайдағанды қайдан табасың осы? Қанеке отыр, өзіңді қолыңа ал. Ана зәуреш құсап кетесің кетпесе. Енді не істеймін, апа? Өзімді қоярға жер табар емеспін. Сен барлық сұраққа бірден жауап алғың келеді ғой. Оның бірақ жолы бар. Қандай? Детектив жалдау. Оныңыз не, апа? Енді қалмағаны өз күйімді артынан аңдыту. Маған қандай кеңес беріп отырсыз? Отбасы сенімге құрылу керек деген өзіңіз емес пе? Қызым, өмірде бәрі болады. Сенген жақсы. Бірақ тексергеннің де артығы болмайды. Ал егер Артур біліп қойса, бұл қылығымды ешқашан кешірмейді. Марат, кез келіп кетші маған? Иә? Кіруге бола ма? Артур, әрине кір. Кейінірек хабарласам саған өзім. Ал, келуіңе. Рахмет. Келесі жылы жұмысқа кірісіп кетіпсің ба? Сабыржан хабарласқан маған. Саған жаңа технологияларды енгізуге көмектес дейді. Ол не қылған технологиялар? Еуропалықтарды қуып жететін, тіпті олардан асып өтетін уақыт келді. Дұрыс айтасың. Асып түсуіміз керек. Ал сонымен саған менен қандай көмек керек? Бірінші кезекте IT бөлімінің жұмысын түбегейлі өзгертсем деймін. Қызметкерлерге істің мән жайын түсіндіріп, жаңа адамдарды жұмысқа алып дегендей. Енді оны өзің де істей аласың ғой. Менен нақты қандай көмек керек? Маған қазіргі операциялар жайлы ақпарат қажет. Бар ақпараттың барлығын жаңа бағдарламаға сай реттеу үшін. Сонда біздің орнымызға бағдарлама жұмыс істейтін болады ма? Жоқ. Бағдарлама бізге жұмыс істейтін болады. Банк операцияларын автоматты түрде бақылауда ұстау жұмысты айтарлықтай жеңілдетеді. Енді сен білікті мамансың ғой. Өзіңді жетік білесің. Рахмет. Бірақ бұған біраз уақыт кететін сияқты ғой. Бағдарламаларды орнатқанша, қызметкерлерді үйретіп, істі бір жолға қойғанша. Оның несі қиын? Тіпті кішкентай баланың өзі тез-ақ үйреніп алады. Мобильді банктен қиын емес.
Менің Лондондағы адамдарым жұмысты бастап кетті. Екі жақ бірдей жаңа бағдарламаны тез орнатамыз. Менің есебімше шамамен 3-4 апта уақыт қажет. Бір ай дейсің ғой. Мүмкін одан да шығар. Ең бастысы уақытты дұрыс пайдалану керек. Онда не дұрыс? Уақытты жоғалтпайық. Е, іске кірісейік. Ойындыңыз ба? Қайырлы таң, қайырлы түс те. Неге мен ойытпағансың? Сізді мазалағым келмеді. Сіз сізге көп ұйықтау керек. Дастан қайда? Балалар ше? Балалар апасы мен аулада ойнап жүр. Ал күйеуіңіз таңертең ерте тұрып кетті. Неге мен ойытпадың? Сұлу, оят дедім ғой мен саған. Оятуым керек еді. Кешіріңізші енді. Не тұрсың енді? Бар. Тук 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 тук. Кіруге бола ма екен? Иә, кіріңіз. Қызым ау, Нағыбайға келіп жатырсың? Қораш, далада ауа райы қандай керемет, тамаша. Не болып қалды қызым? Не қылып түнеріп отырсың? Қайта қуану керек емес пе? Ойлашы қызың. Менің тағы бір немерем болады. Қыз бола ма екен? Жоқ әлде ол бола ма екен? Сен қайсың қалар едің? Маған салса, бұл баланы мүлдем қаламас едім. Қой, олай деме қызым. Олай деме. Қарада тұр, бұл бала бәріміздің сүйіктімізге айналады. Сүйіктімізге дейсіз бе? Мен кішкентай кезімде менде екі бала болады. Үлкені және кішісі дейтінмін. Ешкім көңіл бөлмейтін ортаншысы болмайды дейтінмін. Сен не деп тұрсың қызым? Өйткені сіз мені оларды жақсы көргендей жақсы көрген емессіз. Қызым ау. Мариям, тұңғышымыз әдемі бірінші. Ажар кенжеңіз. Ек сүйіктісі. Ал мен ортаншысы. Үнемі өзімді бөлек сезіндім. Бөтен. Ақымақ мам мен. Иә. Ақымақпын. Күйеуге тидім. Күйеуімнің жалғыз сүйіктісі болам деп ойладым. Жоқ, оны да маған Құдай көп көрді. Қарап отырсам, үнемі сіздердің көңілдеріңізде шығуға тырысып келем. Сіздің және күйеуімнің. Ал соңында не болды? Енді ешкімге де керегім жоқ. Сен мені кешірші қызым. Мен күнәлімін. Сүнем, мен саған аз көңіл бөлдім. Ал сен болсаң, өте сезімталсың. Мен сені қатты жақсы көрем қызым. Оған күмәнің болмасын. Дастанда сені жақсы көреді. Сен дастанды түсінуге тырыссаңшы қызым ау. Оған оңай емес қой. Бизнес пен отбасы арасында екіге жарылу дегеннің не екенін мен жақсы білемін. Иә. Бәріне оңай емес. Тек қана маған оңай, иә? Аз ғана уақыт қалды ғой. Артур мән жаймен танысып жатыр. Жақында дастанның қолы босай. Сосын екеуің бір жаққа барып қыдырып келіңдер. Қайда барғың келеді? Ешқайда да барғым келмейді. Иә, дұрыс айтасыз. Көп ұзамай мен аяғы ауыр, бетінің әрі кеткен.
күйеу үнемі қыдыратын, қолы босамайтын дәу семіз әйелге айналам. Болды, жетер. Еді ешкімді де күткім келмейді. Шаршадым. Және баға қалай өмір сүру керек екенін де үйретпеңіздер. Өзім шешемін бәрін. Жақсы қызым. Қазір көңіл күйім болмай тұр ғой. Кейінірек сөйлесеміз, жарай ма? Болды, шығы. Неге мұнда? Кабинетіңізде тыңтымдайтындар бар ма? Қазір ешкімге сенім жоқ, Марат. Ана хакер мына жерде жүргенде, компьютерімдегі веб-камерадан аңдып отыратын сияқты. Мен сені мүлдем танымай қалдым. Әрине танымайсың. Жылына бір рет кездесеміз бе, кездеспейміз бе? Осыны соң кездесіп тиюге келуді қойдың ғой. Жақында бір-біріміз танымай қасымыздан өтіп кететін шығармыз, а? Қатырасың Шолпан. Жаным сол, міне, саған сенің жақсы көретін шайыңды ана қыздарға әдей дайындаттым. Кел, ыстық дай алып отыр. Керемет. Ас болсын. Енді қашан бірге отырып шай ішеміз? Балашаға, отбасы дегендей. Иә, денсаулықта сыр бере бастады. Онысын Ажардың тойына да бара алмадым. Аяғасынан қан қысымым көтеріліп, бір аптада шығып қалдым. Жаным, ау, қазір қалайсың? Емделдің бе? Шүкір, қазір жақсымын, рахмет. Жандылыс қалай? Қалыңдық таптым өзі. Қайдағы, қандай қалыңдық? Оның ана жұмысымен қайдан табады? Күнмен, түнмен сол жақта. Иә. Үмітімді үзе бастадым. Қой. Жарайды. Сендердің жас жұбайларың қалай? Жаңа күйеу балаң қалай? Соны айтшы. Мынадан алып отыр. Алып отыр, рахмет. Құдайға шүкір, жақсы ғой. Бірақ өзіңмен сөйлесейін деп едім. Сол күйеу балам жайында. Не болып қалды? Ол ұял телефоныңыздың веб-камерасынан да көруі мүмкін. Қалай, телефоннан да аңдай ала ма? Иә. Рас па? Қалжыңдайын басеке. Бірден кеден қатты қорқып қалған сияқтысыз ғой. Сен немен ұржалақтап қалжыңдап тұрсың? Доғар. Артур бір айдан кейін ана хакерлерінен келгенде көрем ұржалақтағаныңды. Қалжыңдарың Сабыржанның компьютерінен шығып тұрмасын сосын. Менің туысым біздің іске кіріспей тұрғанда қазіргі келісімдердің бәрін дұрыстап аяқтау керек. Сен келісім шарттардың бәрін өткен уақытпен жасады, мұрағат өткізді. Түсінікті ма? Түсінікті. Қазақ Кредитбанк не болды? Онша емес. Оралбек сөзінен тайып жатыр. Үлкен есе беруге қорқып тұрған сияқты. Түксіз қалам деп қорқып тұр ғой. Оған кепілдік керек. Кепілдік? Иә. Онда былай істе. Мына жерде оған кепіл болатындай жеткілікті ақша бар. Осыны бер, былай деп ескерт. Біз оған несиесіз-ақ жала жабыламыз. Сондықтан бізбен дос болсын одан да. Жарайды, жақсы. Иә, қиын. Сонда күйеу балаң құмар ойындарға тәуелді болып қалды деп ойлайсың ба? Тіпті не ойларымды да білмеймін. Уайымдамаш. Еркектердің бәрі сол. Ақша болсаң да санда аздап жұмсауға болады ғой. Иә.
соны түсінуден қалдық қой. Бұл еркелік пе, әлде бір үлкен мәселе ме? Турасын қалай сұрайсың, ренжіп қалса? Иә, сұрама болмайды. Ара қатынастарым бұзылады. Иә. Өзіңнен бір өтініш. Жандос. Жандос осы мәселені анықтап біліп берсе, ол өзі ширақ бола ғой. Мүмкін олар байқамай да қалар. Шолпанжан, ширағына ширақ қой, бірақ оның уақыты жоқ. Жұмысы өте көп. Иә, түсінем. Құрбым. Жан құрбым, сенен өтініп сұраймын. Жандос анасын сөзін жерге қалдырады деп ойламаймын. Ал маған келсек, мен сенің алдыңда қарыз болып қалмаймын. Өде берем. Сәлем, Жандос. Сәлем. Мен өзгеріп кеттім бе? Қатты емес, бірақ өзгеріпсің. Қатты қобалжып тұрмын, бірақ әдемі болып кеттісің. Ал сен мүлдем өзгермедің. Тіпті бұрынғыдай мақтау сөздеріңді айта бересің. Айтсам сенбейсің. Бірақ мақтау сөздерімді айтпағаным көп болды. Соңғы рет қашан кездесіп едік? Мен Лондонға кетпей тұрып емес пе? Ана маған сендердің қиыншылықтарын айтқан. Негізі бұны қиындық деуге болмайды. Бірақ мен Артурды қатты уайымдаймын, түсінесің бе? Түсіндірмесең де болады. Оның суреті бар ма? Иә, бар. Мына жерде көлігінің нөмірі және жиі баратын жерлерінің мекенжайы жазылған. Тағы бірдеңе керек пе? Жоқ, осы жетеді. Жарайды. Мен барып жұмысымды істеймін. Жандос, тұра тұршы. Мен дұрыс деп отырмын ба? Бекер бастаған сияқтымын. Түймеген нәрсені түйедей қылып, мүмкін бәрі мен ойлағандай емес шығар. Мені есінен адасты деп ойлап отырған шығарсың. Жоқ. Шынымды айтсам, сен де сұлу қыздар. Мынандай жолы болмаған жігіттерге қалай қарайды деп ойлап тұрмын. Олай деме, Жандос. Сен Артурды білмейсің. Аңдып көрерміз. Мен қоңырауымды күт. Жарайды, сау бол. Сау бол. Дастан. Боссың ба? Боссың ба, сенесі? Әрине бос емес мен. Не болды, не айтайын деп едім? Шұғыл шаруа болып тұр еді. Иә, тағы не түсінбей жатсың? Мен Қазақ Кредит Банк активтерінің нақты бағасын біліп, тексеру жүргіздім. Мен қара. Жоқ, сен бұны не үшін тексеріп жүрсің? Мен біз жақын арада осы банкке инвестиция салғалы жатырмыз ғой. Дұрыс айтып тұрсың. Бірақ ең басты сөз ол жерде. Келесі инвестиция деген сөз, солай ма? Ал біз ол банкпен бірінші жыл жұмыс істеп жатырмыз ба? Олар келісім шарттағы бүкіл талаптарды орындап жатыр. Ал енді қандай мәселе бар? Жоқ, енді жаңа келісім шарт, жаңа тексеру. Мен солай жұмыс істеп беремін. Ал не таптың? Тапқанда активтерінің жартысы жалған. Бұны дұрыстап тексеру керек. Талғат, менің қызметкерлерім бұны 100 рет зерттеп анықтап қойған. Сен неменеге басыңды қатырып, уақытыңды кетіріп жүрсің? Сен менің уақытымды ұстап тұрсың. Несиелерші? Қандай несиелер? Міне. Міне. Мен оларға берген оңды-солды несиелердің барлығын белгілеп шықтым. Біріншіден өте үлкен сомада несиелер, екіншіден үлкен тәуекел. Үйте берсек бүкіл ақшамыздан айырылып қаламыз. Не айтып тұрсың сен? Қараш. Ал, қарайық. Көр
көрмені жаңа аштым. Қалай, ұнап жатыр ма? Иә. Ал келушілерің неге жоқ? Өнердің жанкүйерлері қайда? Қайдағы жанкүйерлер, Ажар? Қазір ешкімді өнер қызықтырмайды. Мен не істемедім? Халықты заманауи дүниелер қызықтыра ма деп оларды шығарып көрдім. Қызықтырмаса дәстүрлі дүниелер мүмкін қызықтырады деп оларды шығарып көрдім. Іштеңе болмай қалды. Енді шынымды айтсам, не істейтінімді білмей жүрмін. Қазір жағдайларың қалай енді? Сол енді бірді бірге жалғап, әйтеуір қызметшілердің айлығын әрең-әрең төлеп жатырмыз. Өкінішті. Мариям, сен барыңды салып жұмыс істеп жатырсың ғой? Иә. Шынымды айтсам, әкемнің ақшасына обал кәдімгідей бар ғой. Әкем болмаса, баяғыда жабылып қалушы едік. Жоқ, бұлай болмайды. Бірдеңені өзгерту керек. Нені өзгертесің мына жерде? Көмектескенімді қалайсың ба? Ажар, сен қалай көмектесесің? Ешқандай лайықтық көріп тұрғам жоқ. Дұрыс бәрі. Соғыр болып қалғансың ба? Біз бұлармен баяғыдан жұмыс істейміз осылай. Әлі тақырға отырғамыз жоқ, құдайға шүкір. Олар өздерінің ақшасын емес, біздің ақшамызды тәуекелге салып жатыр ғой. Мен сені түсіндім. Талғат. Сен қазір аптықпа. Терең дейм ау. Мен саған қазір бәрін түсіндірем. Кітап деген болады, оны ашып оқиды деген сияқты. Нарық деген болады. Компаниялар, салымшылар, ойыншылар болады нарықта. Неше түрлі. Ал енді бізге келетін салымшылар өте ауқатты, ірі салымшылар. Иә, олардың кейде құжаттарында бір дұрыс емес ақпараттар болады. Бірақ ең бастысы оларда ақша бар. Біз ол ақшадан өз үлесімізді аламыз ғой. Білмеймін. Әрине білмейсің. Мен білемін. Бұл жерде бірінші жыл жұмыс істеп жатқан жоқпын. Бірден түсіну қиын да? Әрине қиын. Оны бірден түсіне алмайсың. Өзім үйретемін, өзім түсіндіремін бәрін. Тәке, былай істейік. Сен уайымдама. Қазір кешірек бір жерге барып отырайық, кешкі ас ішейік. Үйге? Үйде қойшы, Талғат. Үйде адам сияқты отырып іше алмайсың. Ас батпайды маған ол жерде. Екеуміз жігітше бір кем молынан отырып, сол жерде жақсылап сөйлесеміз. Мен саған бәрін түсіндіремін. Қалай? Қазір Мәриямға бір ауыз айта салайын. Негізінде қазір дәстүрлі шығармашылық сәнде емес. Саған халықтың назарын аударатындай дүние табу керек. Сенің міндетің оларды қызықтыру. Саған дейін ешкім ойлап таппаған бір тың дүние табу керек. Ажар, ауша бәрі айдалады. Қолынан келсе істеп көр. Бұл не оңай дейсің бе? Иә, Ұлыбританияда таныс жас суретшілерім бар. Оларды осында өз туындыларын алып келуге мен көндіремін, Мариям. Тамаша болады, Мариям. Иә, Ажар, құдайым ау, менің кішкентай сіңілім сондай керемет. Қараңыздаршы, баяғыда сенің ақылыңа неге жүгінбеген екем, а? Тағы не дұрыс емес? Бәрі дұрыс емес. Мына жерге келіп алып, кішкентай болып алып, маған ақыл айтып тұрғаның дұрыс емес. Енді мен бар болғаны бизнесін жүріп кетсін деп жатырмын ғой. Сен бизнестен не түсінесің? Ақылшы болсаң бар, әкеме барып көмектес, банкті басқар. Жарайды, галереяңда суреттеріңе қарап, жалғыз өзің отыра бер. Сенсіз күн көре алам, уайымдамай қой. Құдайым ау, осында әпкелерді бере салды ғой маған да. Бұлармен тату болайын дейсің, жақсы болсын дейсің. Ал олар? Не олар? Осында әдетін қоймай. Сау бол. Сау бол.
Талғат. Сен негіз бар ол. Мақты азаматсың. Е? Сенің басың толған ақылдың кені ғой. Әттен қолымда белгі жоқ. Әпресе мен сені баяғыда бас кеңсеге жаныма тартып алар. Рахмет, Дастан. Атамыз қарсы болмады ма? Қоя бер оны. Ол сен балаңды білмейді. Сенің ана Лас-Вегас туралы жобаң бар ғой. Сол іске асқанда ол сан соғып қалады. Басқаша сайрайтын болады көресің. Қарсы болмайды деп ойлайсың ба? Сен жобаң алтын қазына қойылып жатқан. Мен де соны айтам. Әттең соны атамыз бар ғой, түсінбейтін өкінішті. Сенің мәселең не деген білесің ба? Неде? Сен Сабыржанға тәуелдісің. Оның пікіріне, ақшасына. Өзің ше? Мен жоқ. Тәуелді емеспін. Сен оған жұмыс істейсің ғой. Мен өзіме жұмыс істеймін. Талғат. Өзіме сенем. Саған да солай істеу керек. Зәуреш жей ғой. Балаға қажет, басқаларды күтпей ақ қой. Ажар, Артурға хабарластың ба? Қашан келеді екен? Хабарластым. Жүз рет хабарластым. Телефон өшіп тұр оны. Тағы да хабарлас. Бәрі осылай басталады. Бірінші телефон өшірулі тұрады. Одан үйге қонуға келмейді. Отбасылық өмірге қош келдің. Шаруаң болмасын, түсінікті ме? Қыздар, қойыңдар. Не болды? Анашымен тамақ ішпеймін. Зәуреш, осы тіліңді тарта тұрсаң болмай ма? Не болды, тұрас қой енді. Не болып қалды енді? Дәке, түсініш. Біз қазір өзіміз жағдайымызды ойламасақ, ертең күнді алады қаламыз. Қайдағын айтып ұш? Сен сонда шынымен әлі ештеңе түсінбейсің бе? Жоқ. Түсіндір. Ақсақалдың бір аяқ көрде, бір аяқ жерде, оны өзің жақсы білесің. Ал біздің әлгі хакер. Банк кейін соңда өз ие болып қалмақ. Түсінесің ба сен соны? Кім? Артур ма? Ол қазір ақырындап банк кеу жүйесін енгізіп жатыр. Қарыш қандай ақылды. Өзі дәл уақытында келді. Ал ертең күні біздің жүйемізді көз алдымызда жауып тастайтын болса, далада қалдық деген сол. Жоқ, Дастан. Артур жөнін түзу адам сияқты ғой. Аңқы осын сен, Талғат. Тыңдашы мені. Мүмкіндік бар кезде сенің жобаңа банктен ақша шығарып үлгеру керек. Ұрлық па не? Мен не? Ұруға құсайын бі? Рені жоқ. Аздап. Басқа адамдардың атымен рәсімде ақпараттарды өзгертіп дегендей.
Ал Сәке, Сабыржан, ол іске сенің қатысың бар жоғын білмейді қалады. Маған сенші, Дәке. Мен сенің жобаңды инвестициялық жағынан қалай өтімдетудің жолын білемін. Ал кемшіліктеріне көзімді жұма салам. Туыспыз қой. Тамақ ішесің бе? Жоқ, қатты шаршады. Жуынып алып ұйықтасам ба деймін. Мен қазір көлігімді қойып келейін, алсаң күтеді. Мен тез.